радиация қалдық қауіп бұл сөздер әлі де қырғыз елінің үрейіні ұшырады кешегі кеңес содағынан қалып қойған уран қоймалары әлі толық жойылған жоқ сондықтан қазақстанның ядролық қарудан бас тарту бастамасы оларға оң әсер етеді бағына орай шығар қырғызстан көршісі қазақстан секілді ядролық сынақ алаңына айналған жоқ дегенмен республика ұзақ уақыт бойы кеңестік әскери өндіріске уран жеткізіп тұрды елдің әр түкпіріндегі көптеген қалдық қоймалар күні бүгінгі дейін жұртқа әрі қоршаған ортаға қауіп төндіріп тұр майлы су минкуш шамалдысайдағы уран сақталған жерлердегі радиация әлі де жоғары если не предпринять егер қалдық қоймалардың қауіпсіздік шараларын арттырмаса елге қауіп төнетіні анық әсіресе түрлі түсті металл іздеушілер беткі қабатын қопарып оңай олжаға қысы келеді солар дереу радиацияның тарап кетуін түсінбей ме сондықтан сақтық шараларын күшейту керек қырғызстан орталық азия елдерінен алғашқылардың бірі болып қазақстанның бастамасын қолдады тіпті соның алыстағы 1991 жылдан бері өз ұстанын батып айтып келеді бейбіт әлемді аңсайтын мемлекет ретінде ядролық қарудан қауіптенетін саналы жұрт ретінде әлемнің ядролық қарудан бас тартуы әскери мақсаттағы уран құрамды кенді қазуға да шектеу салады сарапшылар қазақстанның біріккен ұлттар ұйымы қауіпсіздік кеңесіндегі тұрақты емес мүшелігі әлгі бастаманың баянды болуына негіз деп біледі это укрепит во первых геополитический вес бұл орталық азия геосаясатының халықаралық аренадағы салмағын нығайта түсетін қадам екіншіден ең жоғарғы әлемдік мінберден орталық азиядағы экология радиациядан қорғану мәселелерін айтуға мүмкіндік береді және қалдық қоймаларды қауіпсіздендіру жолын әлемдік озық үлгілерді пайдалануға көмектеседі сарапшылар қазақстанның бейбітшілік аймағы секілденетінін айтады мысалы олар семей полигонын жабу арқылы сөз бен істің қабысатын дәлелдеді дейді Ядырлық қарудан саналы түрде бас тартуының өзі қазақ елінің бейбітшілікті жақтайтынын көрсетті дегенді алға тартады олар мейрлан алтынбек бақыт жермашев арнайы хабар 24 үшін бішкектен қырғызстан республикасы